Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Қазақ тілі, 4-ші сынып, 1-ші бөлім, менің отаным Қазақстан. 9-ші сабақ. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын видеоролик тамашалаймыз. Болжау әдісі арқылы сабағымыздың тақырыбын болжаймыз. Жайылап отыр менің ауылым, Алатаудың сол бір бауыры. Туып өстім сенде есейдім, Алаулатып жастығы жалығын. Жайлау жасыл жайқалып жатыр әйгілі Алатауымнан. Гүліндей жайнап асырса бойына еркелеп өскен ауылым. Сырсаға бойнап, еркелеп өскен ауылым. Қайда жүрсем естен кетпейсің, көңілімде менің көктейсің. Бір жалын бар бойда сен жаққан, жүрегімде мәңгі өшпейтін. Жайлауы жасыл жайқалып жатыр әйгілі Алатауымнан. Гүліндей жайнап асырса бойына еркелеп өскен ауылым. Сырса бойына еркелеп өскен ауылым. Өсен көлім тауым орманым, бәрі де менің арманым. Сәнімді саған арнадым. Жайлауы жасыл жайқалып жатыр әйгілі Алатауымнан. Гүліндей жайнап асырса бойына еркелеп өскен сырса бойына еркелеп өскен ауылы. Балалар, осы видеороликтен нені байқадыңдар? Дұрыс, балалар, ауылдың сыртын тамашаладық. Енді бүгін біздің тақырыбымыз дұрыс, ауыл сыртында. Сабақтың мақсаты – айналаны сипаттап, айтуды үйренеміз. Жаңа тақырып бойынша жаңа сөздермен танысып, оларды дұрыс айтуға үйренеміз. Омыр сүреді. Қасында. Астында. Айналасында, ішінде, сыртында, үстінде.
Жана сөздер арқылы. Жана сөздері сайтуға үйренейік. Ауыл ішінде. Ауыл сыртында. Көпірдің үстінде. Көпірдің астында. Ауылдың айналасында. Ауылдың қасында. Оқушылар, есте сақтайық. Қайда? Қасында. Қайда? Астында. Қайда? Айналасында. Қайда? Сыртында. Қайда? Ішінде. Қайда? Үстінде. Жаттығу жұмысын жасаймыз. Сұрақтарға жауап береміз. Қажетті сөздерді пайдаланамыз. Қажетті сөздер астында, айналасында, қасында. Бірінші сұрақ. Балалар қайда ойнап жүр? Екінші сұрақ. Машине қайда кетіп барады? Үшінші сұрақ. Өзен қайда ағып жатыр? Оқушылар, дұрыс жауаптарына назар аударамыз, тексереміз. Балалар өзеннің айналасында ойнап жүр. Машине көпірдің астында кетіп барады. Өзен ауылдың қасында ағып жатыр. Айналасында, астында, қасында. Құрметті оқушылар, мәтінмен жұмыс жасаймыз. Осындай тапсырма берілген. Сөйлемді толықтырыңыздар. Керекті сөздер. Айналасында, ішінде, қасында, жағасында. Назар аударыңыздар. Дұрыс жауаптарына назар аударамыз. Бірінші сөйлем. Менің ауылымның қасында көл бар. Жазда өзеннің жағасында демаламын. Менің ауылымның айналасында тоғай бар. Ол тоғайда аңдар, құстар тіршілік етеді. Ауылдың ішінде көп тамаша үйлер салынған. Әр түрлі гүлдер мен ағаштар отырғызылған. Жарайсыңдар, балалар. Дұрыс. Сүретке қарап, мәтінді мұқият оқиымыз. Біздің ауылдың сыртында кішкентай өзен бар. Біз жазда осы өзенің жағасында ойнаймыз. Күн ыстық болса, суға шомыламыз. Көпірдің астында отырып, балық аулаймыз. Ауылдың айналасында басқа өзен жоқ.
Сол себепті барлық балалар осы жерге жүреді. Ауылдың ішінде ешкім қалмайды. Оқушылар, оқыған мәтін бойынша сұрақтарға жауап береміз. Ауылдың сыртында не бар? Балалар жазда қай жерде ойнайды? Балалар балықты қай жерде аулайды? Ауылдың айналасында басқа өзен немесе көл бар ма? Қайда ешкім қалмайды? Тексереміз. Дұрыс жауаптарына назар аударамыз. Ауылдың сыртында кішкентай өзен бар. Балалар жазда өзенің жағасында ойнайды. Балалар балықты көпірдің астында аулайды. Ауылдың айналасында басқа өзен немесе көл жоқ. Ауылдың ішінде ешкім қалмайды. Өй тапсырмасын жазамыз. Жаңа сөздерді жаттайсыңдар. 22-ші бетте жаттығайық. Ә тапсырмасын орындайсыңдар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.